Тарбағатай ауданының Ақсуат орталығында 4-ші кіші футбол алаңы ашылды. Жасыл алаң аудандағы жеке кәсіпкерлердің ұйытқы болуымен салынған. Мақсат ауыл балаларының бос уақыттарын тиімді өткізуге жағдай жасау мен салауатты өмір салтын насихаттау. Бұқаралық спорт түрлерін дамыту мақсатында ауыл кәсіпкерлері жан-жақты қолдау көрсетуде. Тарбағатай ауданының орталығында қолға алынған бұл игі бастамаларға жас спортшылар риза. Алдағы уақытта мұнда жаңа жаттығу жабдықтары орнатылып, түрлі спорттық сайыстар өткізілетін болады. Келесі жылы біз тағы да осындай бір үш жерге қойсақ, сонда мынау Ақсуаттың ішінде бір 7-8 футбол алаңы пайда болады. Сонда бұл әр бала өзінің көшесінде футболын ойнап, арғай жаңағыдай шыңдалып осы жерде спортпен шұғылданып, арғай жұмыс жүргізетін болады. Мысалы осыдан 4-5 жыл бұрын ауылымызда бірақ стадион болған. Осы стадион болған. Алаңы орталық стадион жарамай тұрған, іске аспай тұрған болатын. Орталықта ашылған футбол алаңын салуға жергілікті кәсіпкерлер ұйытқы болған. Ондағы мақсат ауылдағы жастардың спортқа деген қызығушылықтарын арттырып, салауатты өмір сүруге баулу, дейді Жандос Оразғалиев. Қара жерде доп теп жүрген балалар болатын біз. Міне қазіргі қолым осы ауылымызға бір кішкентайда осының бір алаң болсын, кішкентайда бір пайдамыз тисін деген мақсатта, осы Қазақстанымызда мақты-мақты футболшылар шықсын деген мақсатта өзіміз күйімізге келгенше осындай футбол алаңын салып жатырмыз. Енді осы алаңға атсалысқан барлық жаңағы қолдаушыларыма көп рахмет айтам. Кіші футбол алаңының ашылуына орай ауыл аяқдопшылары үшін жарыс ұйымдастырылды. Балалардың мұнда түнгі уақытта да ойнауларына жағдай жасау мақсатында спорттық алаңдарға қажетті электр желілері тартылған. Күстігін өзі өрмелеңіздер 4:30-да жүр күн батып қалады, мысалға қараңғы қалады. Сол себептен бізде мен сіздерге айтып айтайын, әр бір ауылда бізде қазір футбол алаңдары пайда болды осындай алаңда. Сонда тапсырма берген болатын, бәрі орындалды. Жазғы күні футбол ойнайды, қысты күні хоккей ойнап жатыр. Жалпы спорт мәселесін ауданымызда жақсы жолға қойып жатырмыз. Бұрын я доп ойнау біраз алысырақ болатын, қазір осындай бүгінгі күнге ағаларымызға үлкен рахмет, осындай мүмкіндік беріп үйдің жанынан осындай кіші футбол алаңын салып беріп жатқан. Көп-көп алғысымызды білдіреміз. Күнде кешкісін ойнаймыз деуге де болады. Проект орнатылды. Доп ойнауға толық мүмкіншіліктер қазірде бар. Бастысы енді жаңа жасыл алаңда аудан деңгейіндегі сайыстар өткізіп, әуесқой аяқдопшыларды даярлауға мүмкіндік бар. Сондай-ақ бұл өз кезегінде балалардың спортқа деген қызығушылығын арттырады, дейді ауыл тұрғындары. Гүлназ Қаукен, Нұргүл Садықова, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы.